Бұл той өзге тойдан өзгерек. Сонау Шалғайдағы Қызылқоға ауданында қос ғасырды көзбен көрген Балзиба Сәкәрияқызы 100 жасқа толды. Ғасыр жасаған алтын құрсақтананы арнайы құттықтап барған аудан әкімі Арман Баженов кейуананы иығына құнды шапан жауып құрмет көрсетті. Балзиба Закарияқызы 1918 жылы дүние келген. Әкесі Закария сол кездегі көптеген зиялылар білім алған. Уфа қаласында арабша оқып, құран ұстаған. Ал анасы қатша 11 құрсақ көтерген. Алайда 1931-32 жылдардағы ашаршылықта 10 бала бірінен соң бірі шетінеп, тұңғышы Балзиба Закарияқызы ғана аман қалыпты. Осындай жүз жасаған адамдардың өзі осы тарихта да аз ғой. Оның ішінде де мынау сіздің балаларыңыз жан-жақты қаумалап келіп жатыр. Ертең сіздің үлкен етіп, дүркіретіп, тойыңызды жасап жатыр. Бәрі оңынан болсын, орталарыңыз тола берсін баршаңызға да. Мынау енді ауданның басшысы ретінде әріптестеріммен бүгін келіп, мынау әжемізге сәлем беріп, туған күнімен құттықтап қойып жатқан ниетіміз бар осыларға да. Талай тауқыметті бастан кешкен әжей 1936 жылы кәрім мәжитұлымен отау құрған. Бақытты да баянды ғұмыр ұзаққа созылмапты. Ұлы Отан соғысы басталып, ері кәрім мәжитұлы 1942 жылы майдан аттанған. Елде екі баласымен қалған ана тынбай еңбек етіпті. Сол соғыстыған білесіңдер, ол өздер жайын не көрмегенімізді бәрінде көрдік. Жұм жоқшылық. Неге? Иә, қайда еді сонда жүрдің мақтау десе мақтау. Шөп шайына шөп жинадық, егін ордасы егін ордық. Бірақ оғыны жас қой адам баласы. Сонымен жүрдік көзімізден. Бейтіміз торғайдай, мойнымыз ырғайдай. Біз мұндай заманды көреміз. Тойып ашығымыз. Бүтін күйім күйіміз деген бізде ой болған жоқ. Балзиба ананың жұбайы соғыстан аман есен оралыпты. Өмірге 11 перзент әкеліп, бүгінде солардан тараған 8 немере 9 шөбере сүйіп отыр. Ақжаулықты ананың ғасырлық тойына жан жақтағы ұрпағы жиналды. Үлкен анамыздың жасын берсін сіздерге. Берекелі ғұмыр берсін алла. Енді осы жүзге келген әжеміздің арғарайда алла ғұмырлы жас беруін тілейміз. Жапырақ жайылып отырған үлкен бәйтерегіміз. Осы ұрпақтарының қызығын көріп, сол ұрпақтарының қуанышыменен 100 жасап отыр деп білеміз. Бұдан ары қарай да берекелі ғұмыр берсін алла. Әже, деніңіз сау болсын. Ауырмаңыз, осылай ортамызда ойнап, күліп, жүре беріңіз. Біз сізді жақсы көреміз, біз сізді мақтан тұтамыз. Бізді өсіргеніңіз үшін, тәрбиелегеніңіз үшін көп-көп рахмет, алғыс айтамыз сізге. Сізге қарыздармыз. Осылайша қос ғасырдың куәгері атанған ананың 100 жасын ұрпақтары барша ағайынның басын қосып, думандатып атап өтті. Эльвира Рахымжанқызы, Жанас Қожырбаев, жаңалықтар қызметі үшін Қызылқоға ауданынан.